Армысыздар менің YouTube тыңдармандарым. Бүгін сіздерге қыз сезім деп аталатын жаңа әңгімені баяндап беретін боламын. Каналыма тіркеліп, қолдау білдіріп қоюды ұмытпаңыз. Ауылдың сыртынан есептегенде Ақжазық пен Көкталдың арасы шамамен 3 шақырымнан асады. Көкталдан кеш бата шыққан Ләззат пен Жүсіп құшақтасып қатар жүрген, бойлары Ақжазыққа әбден қараңғы түскенде жетті. Сөздері сонда да бітпей, ауылдың орта тұсындағы мектеп бақшасына кіріп отырды. Оқуға түс алмай Алматыдан ренішпен қайтқан Ләззат Жүсіпке әлі жұмбақтау еді. Иә деп, ашып та айтпай, жоқ деп, кесіп те тастамай, жауабы ылғи әзіл мен шынның арасындағы сөз бұйда боп шығады. 5 жыл бұрын Жүсіп те оқуға түсе алмай, күзінде әскерге кеткен. Содан қайтқалы бері оның қолы тимеген, ауылдың қара жұмысы қалмады. Жүгері отады, шөп шапты, қырманға шықты, мая басты, жем тасыды. Қора жасады, қамыс орды, кірпіш құйды. Бұлардың сыртында бір күндік, 2 күндік барып кел, алып келдің шаруасы тағы толып жатыр. Бұл істегенді ол да істеп, әкесі жүр. Шешесі үйде 6 ұл мен 3 қыздың қазан ошағына ие болуда, ол кісіге кәдімгідей жүк. Осындай көп басты отбасында өскен, жасы 23-тен асқан баланың үлкеніне үй іші, үйлен, үй бол демей не дейді? Жүсіп әрине бүгін үйленуге де әзір, бірақ соған Ләззат көнбейді. Мені қинаған сайын қуанатын сияқтысын Ләззат. Жүсіптің зыны өстіп қосарлап айтпайтынын Ләззат іштей ұнататын. Оны Жүсіп те аңғарып әдейі жиі айтатын. Мені қуантқаныңа өзіңде қуанатын уақыт жетпеді ме, Ләззатжан? Жетті, екеуміз де қуанып отырмыз ғой міне. Қуанып отырмыз ғой, мені бірақ мақұл, осы күзге тойымызды жасайық деп, неге кесіп уәде бермейтінін қобалжытады. Мені де сенің сол тілегің қобалжытады. Жасым 18-ге жаңа толды. Мектепті бітіргенім биыл ғана. Елден ұят емес пе? Ләззат тегі зорға шыдап жүр екен дейді ғой. Биылша күтсең, келесі күзде қыңқ демеймін. Жазда тағы оқуға тайып тұрмайсың ба? Тайып тұрам. Студент боп кетсең, мені менсіну қайда? Жаңағы уәдең әшейін уақытша алдап құтылып кету болады ғой. Ләззат үндей алмады. Шынында бұл оқуға түсіп кетсе, екеуі қалай үйленеді? Бірі Алматыда, екіншісі Ақжазықта жүріп қайтып, ерлі зайыпты болады. Мүмкін бе? Жүсіптің де жағдайын түсінетін сияқты, аяйды. Жұбатып, ренішсіз жол тапқысы келеді. Оқуға түскенім саған зиян ба? 1 жылдан соң сырттай оқуға ауысармын. Ес білгелі арманым мұғалима болып бала оқыту. Оқи алмасам, соны қиялдап бәрібір бақытсыз өтетін шығармын. Бірден ақ сырттай оқуға түссең болмай ма? Кім біледі, сөйтсе де болатын ойлап, Ләззат 1 сәт сасыңқырап қалды. 1 жыл болса да студент болып жүргім келеді, қызығам. Сырттай оқығандар да студент қой. Қайтайықшы, әдейі орындық қып шапқан жалпақ түбірдің үстінде отырған Ләззат түрегелген бетте жүре берді. Енді кешіккенім үйден ұят. Жүсіптің тағы амалы құрып, әңгімесі тағы тиянақсыз қалды. Үнсіз налып Ләззатты үйіне дейін шығарып салды. Ләззаттікі бақшадан шыға қалғандағы қарсы үй. Қақпа алдында тоқтап тұрып, қызды ақырын өзіне тартты. Тартынбады. Жүсіп атылданды да қызды қапсыра құшақтап, ернінен сүйіп алды. Еш өкпе білдірместен қыз бұрылып қақпаға кіріп кетті. Қуаныштан атой салған Жүсіптің жүрегі атшатулады. Сүйеді, сүймесе неге мені сүйгізеді? Аяқ жерге тимей көшенің басындағы үйіне лездемде жетті. Үйге кірген бойда аяғының ұшымен басып ас үйдің есігін ашты. Газдың үстінен қуырылған картоптың иісі келіп, қарынның қатты ашқанын сонда білді. Картопты тікелей табадан ақ ауызға тастап жіберуге ыңғайлана берген үстіне аңдып тұрғандай шешесі кіріп келді. Әй, сен осы адам болмайсың. Еркек деген қазаннан алып тамақ жейме екен? Отыр әрі. Бүйтіп қазанға басың сұғып жіберуіңді қоймасаң, ертең айтпады деме, қатыныңа да жақпайсың. Қатын басша еркекті қай әйел жақсы көрсін? Газет оқымайсың, кітап оқымайсың, білмейсің. Осы күнгі әйелдер тамақты өзі пісіретін еркекті бағалайды. Ол қазақтар еместер сөйтеді. Ауылдың қызынан ондай қылық шықпайды. Сондықтан ауылдың қызына ғана үйлену керек. Қаланың қызы мені өзі де менсінбейді, солай ма? Менің тілімді алсаң, сен Ләззаттың соңынан жүгіріп әуре болма. Ол қыз саған тимейді. Одан да өзіңе лайық басқа біреуді таңда. Неге олай дейсіз?
Бірдеме естідіңіз бе? Жоға, өзімнің өмір тәжірибемнен айтам. Мен адам танысам, ол әлі күйеуге тиюді ойлап жүрген қыз емес. Ол түбі оқымайтын байды. Ал оқыған қыздың оқымаған ұлға тиер-тимесі екі талай. Шын сүйсе неге тимейді? Шын сүйсе әрине тиеді. Қуырған картопты кеңірдегінен зорға өтіп, Жүсіп екі шыны шайды демін алмай үнсіз ішті де, жерге қатарласа жатқан інілерінің ірге жағына күрсіне барып жата кетті. Үміт пен уайым екі жақтап, бірі сипап, бірі тырнап, жанын тағы да ұзақ әлекке салды. Қолынан ұстатты, құшақтатты, ерінен де сүйгізді. Сөйте тұра неге бұған тимейді? Тегісі келмесе неге қасына жолатады? Тек биыл емес, әуелі оқуға түсейін, сырттан оқиын, сонан соң тиейін деді ғой. Сүймесе неге үйтіп уәде береді? Көніп уәдесін беріп тұрған қыздан қалайша бұл бас тартады? Бас тарта ала ма? Сірә шешесі ләззатты ұнатпайтын шығар. Алма деп ашық айта алмай, содан сипақтатқан айласы болар. Әлде басқа біреуді әпергісі келіп жүрме? Ақ жазықтың 300-ге жуық отбасы бәрі дерлік бір атаның баласы. Қыз алысатыны 10 шақты ғана үй, оның ішінде ләззаттан өзге оған ұнайтын кімдер бар? Әзіл ойыныңды ондай түсінетін, жайдары мінезі қалыкез, бойына ондай үйлесетін қай қыз бар бұл ауылда? Осы ауылдың бүкіл қызын бір араға жинап қойса, соның ішінен ләззат көзге бірінші түседі. Оның қара торы өңінде қас пен көзін, мұрын мен ауыздың жақ пен иектің айрықша әдемі жарасымы бар. Жүзі шуақ төгіп тұрады. Қой көзі күлім етіп қасындағыларға анда-санда ұрлана сынай қарап қоятынын, кейде өз ойына өзі жымиып, өзімен өзі сырласып отыратынын, сол сәт оның соншалықты сүйкімді, үкінің үлпегінде үлбіреп көрінетін Жүсіптен басқа кім біледі? Кім түсінеді? Толқып бір басылып бір серпіліп, тамағынан төсіне құлаған сайын ақшулан тартып, шапақ шашып тұратын омырауыт тыныстағанда, ыммен сөйлеп тұрғандай ынтаңды құртады. Қиялдап ынтықсың, көзің қарауытады. Жоқ, оқыса оқысын, күтеді ләззатты. Бұл түні маза ләззаттан да кетті. Ол өзінің Жүсіпті я сүйетінін, я сүймейтінін түсіне алмай дал. Ауылдағы жігіттердің бәрі алақанындағыдай түр-түсі мен мінез-құлқы жағынан Жүсіптің алдына шыға қоятындайы жоқ. Толқынды қара шашы, аққұба жүзін айрықшалап көрсететін қырма мұрты, байсалды мінезімен байыпты көз қарасы, қарулы екендігін аңғартатын аптал денесі. Жүсіпті өзгелерден өзі ерекшелентеді. Сырт қарағанда әрине Сәдірбек одан сұлуырақ көрінеді. Бірақ бір сәт сөйлессең мақтаншақ, ұшқалақ екенін аңғартып қояды. Ой шамасы да мінезі құсаған ойқыл-шойқыл. Кесір болмасын, одан Жүсіптің өлігі артық. Отбасын құрам деген кез келген қыз отағасым осындай болса екен дейтін жігіт ақ. Бірақ әйтеуір ләззат оның әлденесін әлі де жете білмейтін сияқтана да тұрады. Ұнатады, бағалайды, тек әлде бір нәзік перде әріге тереңдетпей тежеулей береді. Қызды Жүсіпке қарай қисайта беретін құйынша үйірген құштарлық емес, басқаша бір ақыл билеген сезім. Жігітке деген көңілі бәлкім түйін тастаған, әлі бірақ пісіп үлгермеген шикілеу жеміске ұқсайды. Сірә кесімді уәдеден қашқақтай беретіні содан. Кеудеде көктеген сезім көгенін жайып, гүлде ататын уақыт туатын шығар. Қыз дәурені жаңа ғана басталды. Қайда әлі, бәрі алда емес пе? Жүсіпті ертесінде бригадир ауылдың желкесіндегі жүгері қосына жұмсады. Кешке Алматыдан көмекке студенттер келмек екен. Соларға төсек орын тасытты. Ұлдарға арнап казармаша ұзынан салған үлкен үйді үш жігіт түс әлетінде тазалап бітіп, енді есік алдын сыпырып, сыйырып жатқанда студенттер келді. Қорап автобустың ішінен 12 жігіт 7 қыз, олармен ауылдың бригадирі бірге шықты. Келе жұмысқа кірісіп кететін кісіше бәрі үстіне джинсы шалбар, шолақ жеңді тықыр жейде киіпті. Ұлы мен қызының киінісінде айырма шамалы. Төсі мен бөксесінде бір бөліктік байқалмаса, шаш қойыстарына қарап, ұл қызын ажырату мүмкін емес. Бәрі бірге келген адамдарға ұқсамай, бірін-бірі жаңа көріп тұрғандай, олап-шулап қостың басын бір-ақ сәтте азан-қазан қып жіберді.
Еркектің бірі бастық екен, сол әйтеуір айғайы мен ойбайын сала жүріп әрең тәртіпке шақырды. Ауылдың үш жігіті түскі тамақты студенттермен бірге ішті. Бұлар ауыл шаруашылық институтына болып шықты. Көбі агроном, тек Тілеу, Орынбай Демесін деген үш жігіт қана механикалық факультеттен екен. Маған комбайн берсе қатып кетер еді, деді бидай өңді, балуан денелі Тілеу деген жігіт. Жүсіпке ол өзі құралпас ересек жігіт көрінді. Жағындағы қаuma сақалын құлағының сырғалығына дейін түсіріп, ұшын сәндеп ішкірлей қырыпты. Бидай өңін қалың көмірдей мұрты табиғи түсінен гөрі ағартыңқырап көрсетеді. Түсі игі тәуір жігіт сияқтанады. Сен мені көмекшілікке алсаң тіпті қатып кетеді, деді Демесін күліп. Мені қайда тастайсыңдар, деді Орынбай қабағын керіп. Көмекшінің көмекшісі болам ба? Сен біздің түрімізді сүртіп, сусынымызды тасып тұрсаң жетпей ме, деп Демесін Тілеуге қарап көзін қысты. Жігіттер, қыздар, тосын дауысқа дастархан басындағылар мен бірге Жүсіпте жалт қарады. Клуб меңгерушісі Мәлике екен. Қашанғы әдетінше асығыс, бірақ өте маңызды іспен жүрген болу керек. Қолын шапалақтап, өзін ынта қойып тыңдауға шақырды. Бірінші бөлімнің соңы. Назарларыңызға рахмет.